Раяна. Сен кімсің? Мен ангелмін. Қандай ангел? Кәдімгі ангел, сенің періштеңмін ғой. Неғып мен ұрып жатырмын сені? Потому что сен мамаң айтып кеткен затты істеген жоқсың. Мама саған айтты ғой, столдың үстіне жинап отыр сабақтан кейін келгеннен кейін деп. Я не хочу. Сен жасамай жатсың, әлі айпад ойнап отырсың, әлі айпад ойнап отырсың. Жүр, екеуміз жасап Шаршадым. тастайық. Жүр, мен саған көмектесемін. Сен ақылды қызсың, жақсы қызсың, маманың айтқанын тыңдайсың. Жүр, давай екеуміз жасап тастаймыз. Ма, жүре ғой. Қандай сұлу, әдемісің, Раяна. Жүр, маманың айтқанын жасаймыз. Мына жақтың барлығын мама саған жинап қой деді, иә? Давай, жинап тастай ғой, иә, ақылды менің Сен маған айттың ғой, көмектесесің. Мен көмектесемін саған. Жинай, мен саған көмектесемін, мен саған көмектесіп тұрамын. Жинай ғой. Молодец, молодец. Қандай керемет біздің Раяна, ақылды өзі. Райконай, молодец, молодец. Кімсің? Демонмын мен. Е, сен вообще неге мына жиналсың? Кім айтты саған вообще жина деп? Сен кімсің? Ангел. Мен ангелмін. Мен айттым жина деп. Оған мамасы айтып кетті, жинап, мына жақтың барлығын тазалап қой деді сабақтан кейін келгеннен кейін. От тебя воняет. А? От тебя воняет. Меня? Сосасың. Раяна өтірік айтып жатыр, иә? Е, Раяна, лучше кет, екеуміз ойнайық. Цветочкой пахнет. Иә. Кет, Цветочкамен. Эй, тиіспе мені. Иә, Раяна, тыңдама оны, тыңдама оны. Мен сені. Кеттік деймін саған. Кеттік, ойнаймыз екеуміз Роблокс. Мен саған Роблокс беремін. Мә, достар, Роблоксқа алдап алып алды ғой Раянаны менен. A few moments later. Ойна, ойна. Қазір мен саған қанша? 1000 Роблокс берейін. Жух, все. Ха, әлі лошара. Так, кір осы бір қайғыңа. Ойна, ойна, ойна. Көп ойна, хорошо? Мақұл. Примерно бір 6 сағат ойна. Давай. Көп ойна, хорошо? Раяна, сен үйді жинау керек едің ғой. Саған мамаң айтып кетті ғой үйді жина деп. Мынаның барлығын маған тастап кеттің ба енді? Ту, осы демон келсе ғой, барлық балалар сонымен ойнап кетеді. Осы Роблокс деген не өзі? Үйреніп алу керек еді. Мен кішкентай балалармен ойнайтын. Мына жақтың барлығын, тірлігін істеп кетсек, сол Роблоксты мен де беретін едім ғой. А, демон 1000 робокс берді, иә? Қазір мен Раянаға айтайын, мына жерді жинасам, 5000 робокс беремін деп айтып көрейін. Раяна, саған демон қанша робокс берді? Маған 1000 бердім, а сен ештеңе бере алмайсың, лошара. Сен неге олай дей бересің? Сен неге осы ренжітіп, мен келген балалардың барлығына келе бересің? Өйткені сен лохсың, ангел. Олар ата анасының айтқанын жасау керек, тірліктерін жасау керек, сабақтарын жақсы оқу керек. Ал сен өмірі мешать етесің. Өмір мынандай компьютер, айпад, бір нәрселерді ойнатасың да отырасың. Тү, нервы болып тидім ғой. Бүкіл қазір балалар осы ойнайды, түсініп тұрсың ба? Это подростки. Ну и что? Раяна, давай сен столдың үстін жинап боласың, ал мен саған сен жинап болсаң 5000 робокс берем. Я жинаймын. А у меня, а менде 5000 робокс жоқ қой. Кім лошара, кім лошара? А зато я больше детей воспитывал, а сен біреуін ғана қазір Ей, өзіңе алдың. Демон, қара, Раяна не істеп жатыр? Жинап жатыр. Сонымен? Оған мен сосын ше 10 000 доллар беремін деп айтам. А еще 10 000 робокс, а еще 100 000 робокс беремін деп айтам. Сенде ол жоқ та. Так что Бар. Бар, байы ақша табу үшін жұмыс істеу керек, ал сен арамысың. Сол үшін мен жеңдім. Пока, пока. Раяна молодец. Достар, қандай ақылды біздің Раяна. Ангелдің айтқанын тыңдайды. У! Күшті болды ма, Раяна? Я. 5000 робокс бердім саған. Көп нәрсеге жетеді ма ол? Я вообще көп. Мә, достар, Молодец. мына ангел ше че то мені реально алып кетті ғой, қарамама айтып. Раяна, қазір сабақ оқимыз. Сабақ? Ма? Жүре ғой. Сенің сумкаңды алып шық, столдың үстіне барып, сенің сабақтарыңды жазайық. Жүре ма? Раяна, Ақылды шын да менің сабақ істейсің ба? ақылдым. Әрине, ол ақылды ғой. Жүре ғой. Принцесса Ужас. Біздің. От тебя я такого не ожидал, Раяна. Демон, қайта берсең болады. Пока пока. Келе ғой. Ну, еще посмотрим. КМК. Жаным, жаным, Раяна молодец. Күшті есеп шығарады екен, иә, уже, иә? Наоборот, как-то мешает. Бес умножить шестьқа қанша болады? Қанша болады? Бесті алты рет өз өзіне қосып шығуымыз керек. 26. Мен маған как-то мешает керек, достар. А, пыр, пыр. Ойлана ғой. Мә, айқайласам болмайды, иә, бәрібір де. Демон, қайтып демала бер, біз уже сабақ оқып жатырмыз. Болды. Болды, енді күшті ойнаймыз ба екеуміз? Иә. Молодец. Уже бітірдің ба? Иә, біз барлық есептерді шығарып қойдық. Мы еще посмотрим. Битва не закончилась, ангел. Раяна, Ау. кеш болды. Енді жуынамыз дағыны, жатамыз, иә? Жуынамыз. Сосын ұйықтаймыз. Хм. Достар, у меня возникла идея. Болғаннан кейін айт, иә? Абайла, құлап қалма, жарай ма? Ақылдым өзі. Та мен саған мешает етемін. Менде идея бар уже. Жүрсің ванна, неге жүрсің ваннада? Сен неге ұялмайсың ваннаға кіруге? Е, не, сен не мені ұрып алыпсың, а? Мен сені Не? ұрып жатқан жоқпын. Сен неге оған айтасың Не жуынба мені? деп? Неге жуынба дейсің? Жуынбасаң, сен жуынба, түсіндің ба? Ойбай, и что, жуынбай қойсын, и что, ұйқысы келмей тұрған шығар. Тістерінің бәрі құрттап кетеді, одан кейін жүреді кетік кетік болып. Сен тісіңді жумайсың ба, өзің жумай жүре бер. Ал Раяна жуу керек. Жақсы балалар тез азанда тұрған кезде, түнде ұйықтайтын кезде обязательно тістерін жуу керек, түсіндің ба? Ой-ой-ой-ой-ой, какая ты у нас, оказывается, примечательная. Иә, и вообще қазақша сөйле. Ойбай. Кетші бар. Кет, Өзің өзің жуылсын. Тиіспе маған. Роблокс ойнамайды, ұйықтайды ол, түсіндің ба? Ұйықтамайды. Рен, ұйықтайсың ба? Ұйықтайды. Ұйықтаймын. Ұйықтайды, түсіндің ба? Бәрібір де мен жеңіп тұрмын. Баршы, кетші бір тез тез, кетші біздің үйден, кет. Раянаға мен өзім қараймын. Ендігі әрі бұл үйге келуші болма, түсіндің ба? Раяна өте жақсы қыз, келме енді. Кет деймін. Достар, ол самый смешной видео. Пока пока. Штука. Все, пока, достар. Ура, достар, біз демонды қуып жібердік. Қайтып келді. Ал, достар, сендерге Демон и Ангел ұнасан, лайк басыңдар, комментарий жазыңдар. Комментарий жазғандар, кім ұтты, Демон или Ангел? Конечно, я, достар. Мен оған 100 000 робукс бердім. Тіркеліңдер, колокольчик басыңдар. Пока-пока. Келесі видеода кездесеміз. А еще я отомщу. Меня ажитка күтті. Давай келесі жолы сен ангел боласың онда. Я не хочу что-то, я все равно демон. Рахмет. Все, пока. Дальше сами прощайтесь. Пока пока.